павлодар облысында жол апаты салдарынан екі адам қаза тапты омбы май қапшағай автожолында аққулы ауданы мен шабар ауылдар арасында Volkswagen және нива маркалы автокөліктері соқтығысқан жол көлік оқиғасы салдарынан 51 жастағы Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі және 1964 жылы туған жолаушы оқиға орнында көз жұмды нива автокөлігінің 31 жастағы жүргізушісі мен 24 жастағы жолаушысы түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілді ер адамның жағдайы орташа ал ел адам ауыр жағдайда жатыр автокөліктер арнайы айып тұрағына қойылды аталмыш фактіге қатысты тексеру жүргізілуде